Күздің қара суық желі Алматы көшелерін баяу шарлап, сарғайған жапырақтарды аяқ астына төсеуде еді. Қалада уақытта өзгерген. Бірақ адамның жүрегіндегі жара сол күйі. Айнұр перроннан түскен сәтте терең тыныс алды. Бұл қалада оның балалығы қалған. Сол балалықпен бірге күлкісі де, көз жасы да, ең ашы естеліктері де. Жылдар бойы жүрегінің түкпірінде көміліп жатқан сезімдер қайта оянғандай болды. Ол енді бұрынғы Айнұр емес еді. Бір кездері мектеп қабырғасында үнсіз, қорғансыз қыз болған ол, бүгінде өз есімін де, болмысын да өзгертіп, мүлде басқа адамға айналған. Енді оны ешкім танымайды. Тіпті кезінде оны мазақ еткендер де. Уақыт бәрін ұмыттырады дейді. Бірақ кейбір нәрселер ұмытылмайды. Олар тек тереңге кетіп, бір күні қайта шығатын сәтін күтеді. Айнұр таксиге отырып, терезеден сыртқа көз тастады. Көшелердің әр бұрышы оған бір оқиғаны еске салатындай. Әсіресе ескі мектеп тұрған көше, сол жерде оның тағдыры өзгерген еді. Ол мектепке қайта баруды жоспарлап қойған. Бірақ бұл жолы оқушы ретінде емес. Бұл жолы есеп айырысу үшін жүрегінің түбінде әлдебір суық тыныштық орнаған. Ашумен емес, айқын мақсатпен келген жанның тыныштығы. Ал кек енді жай сезім емес. Ол жоспарға айналған. Кешкі қала баяу ғана қараңғылық құшағына енді. Алматы шамдары бірінен соң бірі жанып, көшелерге жасанды жылылық сыйлағандай. Бірақ Айнұрдың ішкі әлемінде мұндай жылылықтың ізі де жоқ еді. Ол ескі мектептің алдында ұзақ тұрды. Ғимарат сол күйі, тек уақыттың табы ғана сезіледі. Қабырғалары үнсіз. Бірақ сол үнсіздіктің астарында қаншама айқай, қаншама жасырын көз жасы жатқанын Айнұр ғана білетіндей. Есіктің жанынан өткенде жүрегі бір сәт дір ете қалды. Бұл қорқыныш емес. Бұл естелік. Сынып іші. Күлкі, бірақ ол күлкі мейірімнен емес, мысқылдан туған. Айнұр бұрышта үнсіз отырған. Ал олардың дауыстары әлі күнге дейін құлағында. Сен ешқашан өзгермейсің деген біреу. Сені ешкім керек етпейді деген екіншісі. Сол сөздер оны сындырмады. Керісінше шыңдады. Айнұр терең тыныс алып, мектеп ауласынан шықты. Бүгін ол тек өткенмен жүздесті. Ал ертең адамдармен. Ол қазірдің өзінде бәрін біліп отыр еді. Кезінде оны қорлағандардың әрқайсысы қайда, кім болып кеткен? Бірі табысты кәсіпкер, бірі қоғам алдында сыйлы адам, енді бірі әлеуметтік желіде мінсіз өмірдің бейнесін жасап жүрген жан. Бірақ сыртқы жылтыр әрдайым шындық емес. Айнұр олардың әлсіз тұстарын зерттеп қойған. Әрқайсының өз құпиясы, өз қорқынышы бар. Енді сол қорқыныштарды оятатын уақыт жақындап келеді. Ол шағын пәтерінің терезесінен қалаға қарап тұрды. Түн қоюланып барады. Ал оның жоспары айқындала түсті. Енді бұл жай ғана кек емес. Бұл әділеттің өз жолын табуы. Ал әділет кейде өте суық келеді. Күндер сырғып өте берді. Алматы өз ырғағымен тіршілік кешіп жатқанымен, Айнұр үшін уақыт енді өлшенбейтін ұғымға айналған. Әр сәт есептелген. Әр қадам ойластырылған. Ол енді олардың өміріне ине бастаған еді. Жаңа есім, жаңа бейне. Жасанды емес, шебер жасалған болмыс. Алғашқысы Айдос. Кезінде сыныптың көшбасшысы болған, өзгелерді соңынан ертіп, әлсіздерді мазақ етуді ермек көрген сол жігіт қазір табысты кәсіпкер. Қоғам алдында беделді, сөзі өтімді. Бірақ оның да мінсіз көрінетін өмірінің тасасында жасырын шындық бар еді. Айнұр оған кездейсоқ таныстық сияқты болып жолықты. Кофеханада. Жылы жымиыс. Байсалды әңгіме. Сенімді көзқарас. Айдос оның кім екенін қайдан білсін. Ол сенді. Бірнеше кездесуден кейін-ақ Айдос өз өмірінің көлеңкелі тұстарын өзі ашып айта бастады. Айнұр тыңдады. Үндемей, бірақ әр сөзді иісіне түйіп отырды. Бұл кек алудың айғайлы емес, ең қауіпті түрі еді. Сенім арқылы. Келесі Мадина. Әлеуметтік желіде мыңдаған оқырманы бар, бақытты өмірдің бейнесін жасайтын блогер. Кезінде дәл сол Мадина Айнұрдың киімін, сөзін, тіпті үнсіздігін күлкіге айналдырған. Айнұр оған да жол тапты. Жоба ұсынысы арқылы.
ынтымақтастық, бірлескен жұмыс, біртіндеп жақындасу. Мадина да сенді. Өйткені Айнұр енді әлсіз қыз емес еді. Ол адамдардың ішкі әлемін оқи алатын, олардың сенімін иелене алатын жанға айналған. Бірақ бір нәрсе өзгерді. Түнде жалғыз қалғанда жүрегінде әлде бір тынышсыздық ояна бастады. Бұл күмән бе? Әлде ар-ұяттың сыбыры ма? Айдостың шынайы күлкісі, Мадинаның кей сәттегі аңғал сенімі, бәрі де оның санасын шайқалта бастады. Олар өзгерген бе деген ой жылт ете қалды. Бірақ сол сәтте ақ өткеннің көлеңкесі қайта бас көтереді. Көз жасы, мазақ, жалғыздық. Жоқ. Айнұр көзін жұмып, сол ойларды ысырып тастады. Бұл жай әлсіздік. Ал әлсіздікке оның енді жолы жоқ. Ол таңдаған жолынан қайтпайды. Өйткені бұл жол тек кекке емес, өзіне дәлелдеу үшін басталған. Таң сібірлей атып келе жатты. Алматы әлі толық оянбаған. Қала үстінде бір түрлі тыныштық бар, дауыл алдындағыдай. Айнұр үстел басында отыр. Алдында ноутбук. Ішінде шындық. Айдостың заңсыз келісімдері, Мадинаның жалған бейнесінің артындағы шын өмірі, тағы басқалардың жасырған құпиялары, бәрі дәлелмен. Бір ғана батырма. Соны басса, бәрі өзгереді. Олардың өмірі, тағдыры, беделі, және бәлкім өзінің де. Айнұр саусағын пернетақта үстіне апарды да тоқтап қалды. Сол сәтте оның санасында өткен мен бүгін қақтығысып жатқандай болды. Бірі қорланған, жылаған, көмек күткен кішкентай қыз. Бірі суық ақылмен бәрін жоспарлаған бүгінгі әйел. Сені ешкім керек етпейді. Сол дауыстағы естілгендей. Бірақ енді оған қарсы басқа үн шықты. Ал сен өзіңді неге керек етпейсің? Айнұр терең дем алды. Ол кенет түсінді. Бұл кек олар үшін емес. Бұл өзінің өткенін жеңу үшін басталған күрес еді. Ал шын жеңіс біреуді құлату емес. Өзіңді жоғалтпау. Терезеден күннің алғашқы сәулесі сығалай бастады. Жарық бөлмеге жайлап еніп қараңғылықты ысырып барады. Айнұр экранға тағы бір рет қарады. Сосын ноутбукты жапты. Жоқ, ол оларды ақтап отырған жоқ. Жоқ, ол бәрін ұмытқан да жоқ. Бірақ ол бір нәрсені таңдады. Кек емес, еркіндікті. Сол сәтте оның жүрегіндегі ауыр жүк жеңілдегендей болды. Жылдар бойы өзімен бірге алып жүрген көлеңке артта қалғандай. Айнұр орнынан тұрды. Бұл қалада оның өткені қалған. Бірақ болашағы енді тек өз қолында. Ал кейде ең үлкен кек, өткеніңе тәуелді болмай, бақытты өмір сүру.